денсаулық ұғымы арқылы біз әдетте қандай да бір өзгерісті сезінуге болатын ағзаның физикалық жағдайын түсінеміз. Барлық адам үшін оның денсаулық жағдайы өмірдің ең басты құндылығы болып табылады. Ол өмір сапасына, әлеуеттің жоғарылығы мен жас ұзақтығына тікелей әсер етеді. Кез келген адам салауатты өмір салты, дұрыс тамақтану, дәрігерге қаралудың маңыздылығы және жұқпалы аурулар мен қоршаған орта туралы бастапқы білімге ие. Алайда, біз өз денсаулығымыз жайлы толық білеміз бе? Денсаулыққа физиологиялық көрсеткіштерге қарап қана баға беру қаншалықты дұрыс? Қоғам денсаулығы туралы мәселелерді медицинаның даму деңгейі мен орташа өмір сүру ұзақтығы аясында ғана қарастыру жеткілікті ме? Осы бағыттағы тағы бір аса маңызды көрсеткіштердің бірі менталдық денсаулық. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының анықтауынша, бұл белгі адамдардың өз әлеуетін іске асыруына, стресс пен өмір қиындықтарын жеңіп, қоғам өміріне белсене араласуына ықпал ететін өмірлік әл-ауқатының өзегі болып табылады. Менталдық денсаулық өзін салауатты қоғамның толыққанды мүшесі ретінде бақытты сезіну, зор денсаулық, психологиялық бірқалыптылық, отбасылық береке, өнімді еңбек және шығармашылық белсенділік, сондай-ақ тұрақты қарым-қатынас пен бәсекеге қабілеттілік. Осының бәрі менталдық денсаулықтың жемісі. Бүгінгідей 4-ші индустрияландыру кезеңінің басталуы алдында тұрған жаһандық өзгерістер дәуірінде менталдық денсаулық мәселелері ерекше мәнге ие болып отыр. Ынта жігер, ашықтық, басқалардың тәжірибесінен сабақ ала білу, бөтен және деструктивті идеологиялардан қорғайтын иммунитет, прагматизм, қолдағы мүмкіндіктерді дұрыс пайдалану, нақты мақсаттар қоя білу және көздеген межеге сүрінбей жету. Қазіргі заман жағдайында табысты өмір сүруге ұмтылған адамға қойылатын ең қажетті талаптар. Ал мұндай қасиеттерді менталдық денсаулықтан хабардар, өмірлік мақсатын айқындаған, өз эмоцияларын басқара алатын адамның бойынан көруге болады. Менталдық салауатты қоғамның айрықша белгісі ауызбіршілік, яғни әрбір адамның айналасындағыларға деген адал ниеті, қашанда көмек қолын созуға әзірлік және ортақ игілік үшін әр қоғам мүшесінің аянбай атсалысуы болып табылады. Дәл осындай қоғам өміршең әрі бәсекеге қабілетті. Ұлт көшбасшысы да өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында дәл осындай қоғамдық бірлік пен жеке адамның жан дүниесі жайында сөз қозғады. Өз ішкі әлемімізді жете танып білу арқылы жаңа мүмкіндіктер ашып, заманауи талаптарға сай жаңа әлемде лайықты орын алуға мүмкіндік табамыз.